Қайырлы күн достар, менің арнама қош келіпсіздер. Сіздермен Толқын. Мен бүгін сіздермен 20 минутта дайын болатын өте дәмді, жұп-жұмсақ, ашытқы мүлде қосылмайтын бауырсақ және жеті шелпектің рецептімен бөлісемін. Видеоны соңына дейін қарап, менің арнама жазылып қоюды ұмытпаңыздар. Ең алдымен айранымыздың үстіне 1 шай қасық ас содасын салып, жақсылап араластырамыз. Одан кейін айранымыз көтерілгенше, көпіргенше 5 минуттай күте тұрамыз. Біздің айран уже көпіріп келе жатыр. Енді ыдысымызға айранымызды құямыз. Оның үстінен 1 шай қасық тұз саламыз. Сұйық майымызды құямыз. 1 жұмыртқа саламыз. Қант саламыз. Қасықпен жақсылап араластырамыз. Енді ұнымызды 3-4 бөлікке бөліп, салып, қасықпен араластырып, одан кейін қолымызбен жұмсақ қамыр илейміз. Қамырымыз осындай жұмсақ болып шығу керек. Қолға жабыспайтындай әбден иін қандырамыз. Сонда жақсы көтеріліп шығатын болады. Енді оны ыдысымызға салып, бетін жауып, 5-10 минутқа иі қанғанша қалдырамыз. Әбден иі қанған қамырымызды 2 бөлікке бөлеміз. Бұның 1 бөлігін жеті шелпек жасаймыз, және 1 бөлігінен бауырсақ жасайтын боламыз. Осы кішкене бөлігін бауырсақ жасаймыз. Үлкен бөлікті 7 бөлікке бөліп шығамыз. Енді осыларды дөңгелек суалай етіп шығамыз. Бауырсағымызды жаямыз. Үстелдің үстіне кішкене ұн сеуіп алып, дөңгелек етіп, жұқа етіп жайып шығамыз. Қатты жұқа ет жермейміз, 1 сантиметрдей қалыңдықта болса жетеді. Қамырымызды енді осындай дөңгелек кескіштің көмегімен кесіп шығамыз. Бұндай болмаса, стаканмен кесуге немесе пышақпен 4 бұрышты етіп кесіп шығуға болады. Енді артық қамырларын алып тастаймыз. Қамырымызды бір шетке қойып, бетін жауып қоя тұрамыз. Енді шелпектерімізді жайып шығамыз. Үстелдің үстіне ұн сеуіп, дөңгелектеп, жұқа етіп жаямыз. Дәл осындай қалыңдықта барлығын жайып шығамыз, және пісірген кезде ортасы көтеріліп кетпеу үшін осылай ортасын тесік етеміз, немесе шанышқымен де шығуға болады. Осылай барлығын дәл осылай қайталап жайып шығамыз. Енді қызып тұрған майға бауырсақтарымызды бірінші пісіріп аламыз. Екінші беті толық қызарғаннан кейін осылай аударып шығамыз. Осылай толып ет әдемі болып шығады.
Екінші беті қызарып болғаннан кейін майдан сүзіп алып, қағаз майлықтың үстіне қоямыз. Сонда барлық майын өзіне сіңіріп алатын болады. Бауырсақтың екінші бөлігінде дәл осылай майға біртіндеп салып шығамыз. Бауырсақтың асты қызарғаннан кейін осылай шанышқының көмегімен барлығын аударып шығамыз. Толық томпақ болып көтерілді. Достар, осылайда ашытқысыз, уақытыңыз тығыз болған кезде осылай бауырсақтарды айранға үйіп пісіріп алуға да болады. Қып-қызыл болып, әдемі болып піседі. Енді осы қызып тұрған майға шелпегімізді салып пісіріп аламыз. Шелпегіміз толық қызарып пісу үшін осылай айналдырып отырып пісіреміз. Сонда барлық жері қып-қызыл болып шығады. Енді асты толықтай осылай қызарғаннан кейін екінші бетіне ауыстырамыз. Айналдырып отырып пісіреміз. Шелпектің барлық жері толық қызарып пісу үшін осылай үздіксіз айналдырып тұрамыз. Асты толық қызарғаннан кейін екінші бетіне айналдырып тағы пісіріп аламыз. Осымен достар, біздің ашытқы қосылмайтын бауырсақ және жеті шелпегіміз дайын болды. Дәмі өте керемет, жұп-жұмсақ болып піседі. Егер бауырсақ пісіруге, оны қамыр ашытып күтіп отыруға уақыттарыңыз тығыз болса, дәл осы рецепт бойынша жасап көріңіздер. 20 минутта ғана дайын болады, өте тез дайындалады. Менің рецептім сіздерге пайдалы болса, арнаға тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Алда әлі көптеген рецепттермен бөлісетін боламын. Сау, сәлемете болыңыздар.